Балаларын шетелдің үздік оқу орындарына түсіреміз деп алаяқтарға алданған Алматыда бір топ ата-ана ұлттық арнадан көмек сұрады. Жүздеген адам Зейін ғой атты оқу орталығына миллиондаған қаржысын құйып сан соғып отыр. Компания тегін оқуға түсіреміз деп сендірген, енді түлектер арманында ата-ана ақшасы да көзден бұлбұлдай ұшты. Алданғандар мәселесі не болмақ? Тілшіміз тарқатады. Дастан Зейін қой компаниясын әлеуметтік желі арқылы тапқан шетелдік білім ордаларына қажетті сынақтарды тапсырып, IT маманы болуды армандаған. Қазір желге ұшқан ақшасын қайтара алмай жүр. Американың барлық күшті университеттерін көрсеткен, 15 айдың ішінен сол университетке түсіреміз деп маған сөз берген. Миллиондап қаражат құйған ата-ана балаларын дәл осы жерде оқыту керек еді. Алайда Зейін қой компаниясы екі ай оқытып, әрі қарай сабақты жалғастырмай қойған. Орталық ата-аналарға жалған құжатпен әлемнің үздік жоғары оқу орындарының мінсіз жобасын көрсетіп, қаражатты аудартып алған, тіпті жалпы білім беретін мектептерге барып оқуға түсуге үгіттеген. У меня ребенок в сентябре месяц. Қызым Зейін қой оқу орталығы мектепке келіп жарнама жасағанын айтты. Шетелге тегін оқуға түсіреміз, бірақ алдын ала тілдік курс сырға қатысу керек деген соң орталықтың өзіне келіп ақша төледім. Мектепке келіп айтқан соң сеніп қалдық. Алайда Алматы қалалық білім басқармасы мәселеге қатысты жауап беруден бас тартты. Ал оқу орталығының желдегі парақшалары сол қалпы жұмыс істеп тұр. Тіпті басы дауға қалса да берге дейін өзге талапкерлерді қабылдауды тоқтатпапты. Балалардың тағдырымен ойнап отыр. Себебі ұбт-ға түсе алмай қалған балалар, не шетелге түсе алмай қалған балалар қазір күзеліске ұшырап, сондай состояниеде тұр. Алданғандар тек алматылықтар емес, еліміздің түкпір-түкпірінен 150-ден аса ата-ана бар. Олардың әрқайсысы 2 миллион теңгеден төлеген. Заңгер Марғұлан Шыныбаев алаяқ тардың құрбаны болмас үшін оқу орталықтарын жіті тексеріп алуға жеттейді. Ең бірінші куәлік. Компанияның тіркелген туралы куәлік. Екіншісі, оқытып атса, ол оқу органының арнайы лицензиясы болу керек. Егер бұның барлығы жақсы болып тұрса, ол компанияға сенуге болады. Бұндай істер өте көп. Айына кемінде 20-30 адам осындай адам келеді. Күніне бір адамнан келеді. Қазір компанияның кеңсесі құлыптаулы, басшысы тергеліп жатыр. Аса ірі көлемде алаяқтық дерек бойынша қылмыстық істер келуде. Т есімді азамат ұсталып, уақытша оқшау абақтысына қамалды. Алданғандар бірлесіп арыз жазды, ақшасын қайтарып беруді талап етеді. Алайда іс ұзаққа созылуы мүмкін, дейді полиция қызметкерлері. Жазира Оразқызы, Айдана Қуантхан, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.